Тамыз айының 12-сі күні Нұрсат шағын ауданында қайғылы оқиға болды. Жасы 50-ден асқан азаматша көп қабатты үйдің 5-ші қабатынан белгісіз жағдайда құлап кеткен. Оқиға болған кезде пәтерде жасы кәлметке толмаған бала болған дейді көргендер. Қазір оқиғаның мән-жайын тәртіп сақшылары анықтап жатыр. Жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары қызға қол жұмсаған жігітті қолға түсірді. Оқиға Асқаров көшесінің бойында болған. Бойжеткенде төмпештеп жатқанды көргендер 102 сым тетігіне хабар берген. Оқиға басына келген жедел жәрдем бригадасы жәбірленуші қызды ауруханаға кетті. Ал оқиға басына келген экипаж жас жігітті жарақат бөлімінен өткізіп, уытсыздандыру орталығына апарып жатты. Ұсталғанның айтуынша ол жәбірленушіні таниды. Жоқ, қызды ұрттап отыр ғой, маңсаға түсіп отыр. Азамат автокөліктен түсіңізші. Азамат, аға, автокөліктен түсіңізші деймін сізге. Жоқ, навигатор түсіңіз. Осы бетпен түсіңіз. Осы бетпен түсіңіз. Аға пасын түсіңіз. И ағаңызға. Жоқ, қызды түсіңіз. Болса, одан кейін көре жатармын. Осы жолға кеттім. Алаяқтық әрекет жасады деген күдіктіні ұстау үшін жәбірленуші полицияға хабар береді. Ол өзіне тиесілі автокөлікті тіркеу бөліміне тіркеу үшін көмектесемін деген азаматқа ақша берген. Соңында көлігі тіркеусіз қалған, ақша қайтарылмаған. Сол документтердің техпаспортын бәрін копиясын шығарып алады, правам шығарып алады. Айтады, тексереді де штрафым бар екен дейді атында. Ол штрафым төленіп болған, мен үйге барып квитанциямды алып келемін дегенше копиясын. Бұл уже ана машинаны сатып алған адамдарға тағы 10,000 теңге алып, мен сендерге сразу оформить етіп беремін дейді да. Сонымен кешкі 6 болады. Қазір мен Бекжан базарда маған ақша жібереді, мен әкеліп беремін, неғып беремін деп сол бойы қашып кетіп қалады. Жәбірленуші ақша алған азаматқа телефон арқылы бірнеше рет ақшасын қайтаруын сұраныпты. Одан кейін звондаймын мен, бір 2 апта алдым ба, ақшаны саған тауып беремін, үйтіп беремін дейді да. Сол бойы телефон өшіріп тастаған жоқ, қазір сол телефонды босатты. Бірақ нәтиже болмағандықтан ол ішкі істер органдарына арызданады. Қазір оқиғаның мән-жайын анықтау үшін Абай полиция бөлімінің тергеушілері іс материалдарын қарап жатыр.